Так, че О. там? Мәссаған! Қалай, жалпы жақсы ма бәрі? Ё-моё, мынаның бәрі қалай, қаяқтан алдың сен бұны? Ё-моё, ең мықтысы ғой мынау, иә? Е, ол мейлі ғой, жүрсем, мен саған тағы біреуін көрсетсем. Е, Кет, ештеңе кет, ұрлап не ол, не кетпе. ол? Так, Жоқ, достар, жоқ, тек ұрлап кетпесін ал, достар. Жайлап қарап, қарап тұрайық. Мінекей, міне, қара, менде попугай бар. Че там, попугай? Мәссаған! Так, че там, Димка, сен, мәссаған, базаңда қанша брейнрот қалған сенің? Төрт, бесеу ақ, алтау ақ қалған ба сонда? Е, қазір мен бомж болып қалдым, дым болмады, ақша да жоқ менде қазір ше. Мәссаған! Е, байқадың ба, біздің ауылға новыйдан бір адам көшіп кетті, байқадың ба? Қарасай мынаны. Кім? Е, мынау ма? Иә, мәссаған, мынау үш этаж екен еще. Мә, мынау бай ғой мынау. Кәдімгідей бай екен. Давай сыртынан барып қарап көрейікші. Ё-моё. Сыртынан барып қарап көрейікші. Мәссаған, мынаны қараңыздар. Так, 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 мынаны қарасай, мынаның ішінде скибиди туалет. Мәссаған, кім екен мынау? Бай ғой мынау, е? Масқара бай ғой мынау даже. Мәссаған! Тура админ сияқты екен мынау, Сэмми сияқты екен, ә? Сен, Е, иә. Давай онда бүгін видео түсіріп тастайықшы. Барлықтарыңа сәлем, достар! Бүгінгі видеомызды көріп тұрғандарыңыздай, біздің ауылға новыйдан, достар, адам келіп қалыпты. Достар, қараңыздар, оның базасы деген масқара, үш этаж, достар, және де ең байы. Қараңыздар, бұл жерде қара, бәрі, достар, бір бір этаждан болса, біз даже, біз де бір этаждан тұрық, ал бұл болса үш этаж, достар. Енді қараңыздар, достар, бұл, достар, ішінде полный скибиди туалет және де үстінде попугай ма, бірдеңелер бар екен. Мәссаған, достар, олар секундына, достар, 3 миллиард теңге табады екен, достар, 3 миллиард теңге. Мәссаған, достар! Так, че там, Димка, сен не дейсің? Мә, мынау бай ғой, бізде ақша жоқ, вообще жоқ, бізде дым жоқ. Мынау бізге бере ме, бермей ме мынау бізге? Ей, қуасың ба, бермейді ғой. Е, в общем, онда, Димка, сен өзіңнің не жағыңа бара бер, база жағына. Мен қазір достарыммен сөйлесе тұрайын, иә? Болды, болды, бара бер. О, Димка! Ей, сен кімсің, сен кімсің сен? Ей, мен мынау жаңадан көшіп келген көршілерім ғой сендердің. Е, мынау сен базаң ба мынау? Иә, е, сен мені танымай тұрсың ба, не? Кімсің сен? Ей, мен деген, ә, жарайды, мен просто адам ғой жалпы, иә, просто адам ғой негізі, жаңадан А, көшіп сен келген. Байсың ғой сен, иә? Мына скибиди туалет бар екен сенде. Иә, е, бай емеспін, қарапайым адамдармыз ғой біз, ешқандай байлық емес қой бұл деген. Че там, көресің ба кіріп ішіне? Кірші, кірейінші, кірейінші, кіргізші. Қазір онда мен сені кіргізіп қояйын. Так, так, достар, мынау кіргісі келіп жатыр екен. Так, че О. там? Мәссаған! Қалай, жалпы жақсы ма бәрі? Ё-моё, мынаның бәрі қалай, қаяқтан алдың сен бұны? Ё-моё, ең мықтысы ғой мынау, иә? Е, ол мейлі ғой, жүрсем, мен саған тағы біреуін көрсетсем. Е, Кет, ештеңе кет, ұрлап не ол, кетпе. Не ол? Так, Жоқ, жоқ, тек ұрлап кетпесін ал, достар. Жайлап қарап, қарап тұрайық. Мінекей, міне, қара, менде попугай бар. Че там, попугай? Мәссаған! Че там? Қандай мынау? Попугайдың енді аты қандай еді өзі? Курсет пе еді, курвет пе еді, сондай енді, білмеймін, даже ұмытып тұрмын. А, курсет екен, курсет. Мә, Курсет. бұның бәрін қаяқтан алдың сен, бұның бәрін? Бұның бәрін енді білмеймін, енді кейінірек біле жатасыз. Кеттік төбеге қарай, төбеге қарайықшы, төбеге қарай. Ей, шыға алмай жатырмын мен. Неге шыға алмай жатырсың? Білмеймін. А, сен жануар, жануарсың ғой айтпақшы, иә? Ой, бұл сол үшін ба, не? Мәссаған, достар, мына жануар ғой, е. Кеттік онда далаға, жүрші далаға. Че там, мен, сен үйің қайсы, сен үйің көрсетпейсің маған? Мә, үй көрсетуге ұялып тұрмын ше. Жоқ. Менде дым жоқ, менде бомжымын ғой мен. Неге ұяласың, жындысың ба? Давай кеттік, барып көрейік. Жүр, жүр, жүр. Несі бар екен оның? Міне менде, мә, бәрі арзан, арзан, міне қара, әшейін арзан қысқы сондай нәрсе менікі бәрі. Мәссаған, сен шынымен жағдайың нашар екен, ә? Так, онда саған мен бірдеңе көрсетейін ба мен қазір, достар? Біз бүйтеміз. Мына, достар. Что там? Ей, не мынау? Оружие ғой. Мәссаған, берші маған, маған бере аласың ба? Ей, жоқ, жоқ, саған беруге болмайды бұндай, қуасың ба? Саған беруге болмайды. Так, сен біреуді атып өлтіріп қоясың. Жарайды, тағы саған күшті нәрсе көрсетейін ба? Не ол, не ол? Мынаны қара, мен саған қазір өте күшті нәрсе көрсетемін, достар. Мына, достар, ендеше қара. Е, че там, Димка? Ей, сен ұшып жүрсің ғой сен, иә? Иә, мен ұшып жүрмін кәдімгідей. Че там, қалай? Е, мына қайтып ұшасың сен, ё-моё. Че там, осындай берейін ба саған? Берші, берші маған, ұшайыншы Так, мен де. саған беріле ме екен бұл, а? А, жоқ, берілмейді екен саған. Е, Димка, в общем, давай. Ой. Е, в общем, Димка, че там, Не, не, саған не? не берейін саған? Қандай брейнрот берейін саған, айтшы? Мен де базамды сен сияқты дәу қылып берші, сосын мықты мықты біреуін берші маған. Так, сенің базаңды дәу қылып бер дейсің ба? Иә, ақша жоқ менде. Так, жарайды онда. Давай, сен мына жерден қарап тұр, мен саған қазір өте көп брейнроттар шығарып беретін боламын. Давай, қарап тұр онда. Мә. Ал че там, Димка, қарасай, мен күшті брендтер шығардым Е, ғой. Мама, бәрі мықты ғой мынаның, иә. Давай, осының бәрін алып алсай. Е, ақша жоқ қой менде, ақша жоқ қой менде. Мәссаған, сенде қанша теңге бар сенде қазір? 2 миллион бар менде, ақша берші маған. 2 миллион дейсің ба? Мен саған қалай ақша берсем болады? Так, достар, мына Димкаға қазір мен ақша бере аламын ба, бере алмаймын ба? Так, давайте мына жерге жазайық. Так, достар, ал, достар, мінекей. Че то ақша кетті ма, кетпеді ма? Жоқ, жоқ. Достар, мына неге бармай жатыр мына қазір? Так, жайлап тағы да бір аулап көрейік. Че там, енді барды ма? Че там, ақша түсті ма саған? Міне, міне, ақша көп болды менде. Ё-моё, мына 100 миллиард па, қанша мынау ақша? Ей, ол арзымайтын ақша ғой, мейлі. Че там, сатып аласың ба, сатып алмайсың ба енді? Давай, саған сатып алып, сенің базаңды үш этаж қылып жіберейік та, тура менің сияқты қылып, давай ма? Давай, давай, кеттік. Мына бәрін ала берейін ба мен? Давай, смело ала бер, смело ала бер. Мынаны алдым, мә, мынаны да Достар. аламын, бәрін аламын мен, бәрін аламын. Е, мына бәрі мықты ғой мынаның. Бұл кәдімгідей Мәссаған. алып жатыр ғой бәрін. Так, достар, алса, ала берсін. Так, достар, мына бәрін, че там, сен ал, жинап болдың ба бәрін? Иә, мына, мына нашаларды сатып жіберейін мен, иә, бұлар керек емес болды, иә. Иә, керек емес, не керек оның бәрін? Иә, мына бәрі хуй, бұл жамандар ғой бұлар. Мына мықтыларын аламын бәрін. Смело, смело. Че там, Димка, саған бірдеңе көрсетейін ба? Бері келсей, сыртқа қарай. Не ол, не ол? Да, далаға қарап тұрсың ба? Далаға қарап тұршы, мен саған күшті нәрсе көрсетемін. Иә, не ол, не ол? Достар, мынаны қараңыздар, қазір бұған біз өте керемет нәрсе көрсететін боламыз. Қазір events таңдаймыз, достар, және де, достар, мына жерде курсты таңдайтын боламыз. Ал, старт! Мынаны қараңыздар, достар. Мәссаған! Че там, е, Димка, енді сен мен кім екенімді білдің ба, білмедің бе әлі? Сен кімсің, сен админсің ба сен? Семеймін ғой мен. Семей танымай тұрсың ба? Семей деген ол админ ғой. Админ ба? Мәссаған! Иә, Сен осы ба, Семей? ойынды шығарған мен ғой. Е, білем, білем, иә, иә, сен ғой. Так, давай онда, сен өзің сатып алатын сатып ал бәрін. Мен Так, саған қазір, так, тағы не берсем болады? Не Не керек алсам саған басқа? Маған базамды үлкен қылып берші маған. А, давай онда, сен бір мына жақта бренд сатып ал. Бренд сатып алғаннан кейін мен сенің базаңды үлкен қылып беретін боламын. Давай. Не аламыз, достар? Мынаны, мынау мықты екен, мынаны алайын тағы, мынау да мықты екен. Давай, смело ала бер бәрін, смело ала бер. Мәссаған. Смело ала бер. Так, маған қызық болып тұр. Давай, так, Димка, бері келші, саған бірдеңе көрсетемін. Не ол, не ол, не ол? Так, бері кел, бері кел, бері кел, мен сені, опа! Ей! Достар, Димка қайда кетті? Мен ұшып кеттім ғой мен, е ма! Е, че? Ей, ұрма мені! Е, ма, достар, бұл Ұрма, алысқа ұрма. ұшырып жібереді екен мынау от қылыш қой кәдімгі. От, ой, от қол деген, от қылыш деппін ғой, достар, кешіріңіздер. Че там, Димка, не істеп жатсың? Ей, қалайсың? Е, жақсы. Че там, е, мына соқ болдың ба? Иә, ана қарсынан бәрін алып алдым, мына мықты, ең мықтыларын алып алдым, қарай, мәссаған! Болды, әдемі ғой. Енді дамытса, енді мына екі этаж соқсай. Не істеп жатсың сен? Саламын қазір бәрін, үш этаж ғой мына үйдің бәрін. Давай, давай, давай. Е, Димка, қалайсың? Е, жақсы, өзің қалайсың? Жақсы. Че там, е, мәссаған, сенің базаң үлкейіп кетті ғой, қалайша сен Иә, байып иә, кеттің сен? Иә. Маған админ келді, Сәми, Сәммен деген админ келді, маған осының бәрін маған берді, ақша берді маған, базамды істеп берді маған. Мәссаған, ол админ мына үйде тұратын админ келді ма сонда? Иә, мынау қызыл үйде тұратын админ келді, бай екен ғой ол, мәссаған! Мәссаған, мен неге көрмей қалдым? Мен оны ар жағында жүрдім ғой. Сен кетіп қалдың, қай кетіп қалдың сен? Көрмейсің ғой сен маған. Мен оны арғы үйде жүрдім, өзім үй сатып алсам ба деп жүрмін ғой мен. Ой, база сатып алсам ба деп. Мына че там, базаң енді, мәссаған, уже мен менсінбейтін болғансың ба? Кірмей, кіре алмайтын қойдым мен Мә, сонда. Кіре бер, кіре бер, кел, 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 мә. Так, достар, Мына бәрі менікі ғой, көрдің ба? Ұрлап қашып кете аламыз ба, достар? А, жоқ, ештеңе, ештеңе. Так, достар, давай екінші этажын барып көріп көрейік бәріміз. Че там, Димка, екінші этажын көрсем болады ғой, иә, Иә, бәрін? кіре бер, кіре бер, бірақ ішінде ештеңе жоқ пока, енді аламын бәрін. А, молодец, мәссаған! Тағы сонда Семи сонда сен үш этаж соғып берді ме саған база? Иә, маған ақша берді, брейнрот берді, бәрін, базамды берді, бәрін істеп берді маған. Мәссаған, мәссаған, керемет, керемет екен. Онда неге маған да бермейді? Сен неге маған да ала салмадың сонда? Мен менсінбей тұрсың ба сен? Мә, сен көрмей қалдың, сен есің шығып кетті сен маған. Мәссаған, достар, жарайды, мынау уже мен менсінбей қалған ғой, былайша айтқанда, бомж жегісі келіп тұр негізі ше, достар. Че там, Димка? Оу, оу. Маған бірдеңе бересің бе енді мына жақтан? Жүр, ала берші, таңдашы, жүрші, қайсысын аласың? Алшы любойын қазір. Любойын бергім келіп тұр ма? Иә, ала бер. Так. Ала бер. А, онда, Димка, давай, мен қазір бір жерге барып келемін, давай. Давай, давай. Е, Димка, че там, не істеп Ей, жатсың? Қалайсың, Семми? Молодец, е, ма, үш этаж соғып қойыпсың Иә, ғой иә, мынаны. рахмет саған, сен Е. ғой маған бәрін берген. Молодец, давай, мынаны қандай түске бояғың келеді сен? Так, сен сияқты қызыл болайыншы, менікі сен сияқты қызыл болсыншы. Сен сияқты қызыл болғың келе ма? Иә, иә. Ал онда бір, екі, үш. Мінекей, достар, қараңыздар, мынау Димканың да базасы тура менікіндей. Қып қызыл болды. Че там, Димка, сен ризасың ба? Мәссаған, саған үлкен рахмет. Мынаның бәрі менікі болды ма енді? Иә, бәрі сенікі, бұның бәрі сенікі. В общем, саған, Димка, бірдеңе айтуым керек еді. Не болды, не болды, не болды, айта бер. Сен мынаны қарасай. Ей, әке, сен ба? Иә, мен ғой, ей. Ей, Ойнап мына жатырмын. Сен ба, не? Мәссаған. Димка, сен кәдімгі сеніп қалдың ғой, е, мынаның бәрі Ё-моё. Мынаның бәрі өтірік брейнроттар ғой, саған ойнап істеп жатырмын мен. Бәрі өтірік па, не? Иә, ема, достар, алдап кетті мынау. А. Димканы алдап кеткенсің ғой, е, бәрі өтірік қазір бір. Бері кел, ұрам сені. Ей. Мә. Достар, Ей. қазір 5 минуттан кейін жоқ болып кететін болады да бәрі, достар. Ойбай, ей, Ой, ұрма, мә, ұрма, ұрма. Мә. Так, Не ұсталайсың мына, достар, мынасы шыға алмайды, мынасы шығып кетейік біз. Так, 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 достар, мінекей, достар, бүгінгі видеомыз аяқталды десек те болады. Қазір Димканы алдап соғып кеттім мен. Ойнап жатыр, достар, ойнап жатырмын деп айта салайын мен. Димка ренжіп қалса тағы да. Е, че там, Димка, аяқталсын. Ей, Димка, болды, ойнап жатырмын, ойнап жатырмын. Ренжідім мен саған. Е, Болды, дос бойым. Ойнап жатырмын, болды, ей, ойнап жатырмын деймін. Ұрма мен, болды. Бұл ақшам бәрі тұра береді, қорықпа. Все, достар, мен қазір саған пранк істеп едім, достар. Мына видеома давайлаш, давай деп жібересің бе или че? Иә, достар, сау болыңдар, келесі видеода кездесеміз. Ал, достар, бүгінгі пранк ұнаса, арнаға тіркеліп, лайкты басып отырыңыздар. Ал қош, сау болыңыздар, достар.